Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге осындай өте дәмді көк помидордан қысқа салат дайындаймыз. Ол үшін біз пиязды полукольца етіп тураймыз. Болгар бұрышын видеодай ұзынша етіп тураймыз. Сәбізді теркадан өткіземіз. Одан соң чеснок пен ащы бұрышты майдалап тураймыз. Помидорды тазалап, оны да тураймыз. Одан соң біздің петрушка мен укропты да турап шығамыз. Одан соң қызған майға пиязды, бұрышты және де чеснокты салып, жақсылап қуырмалаймыз. Үстіне сәбізді салып араластырған соң біздің помидорды саламыз. Одан соң біздің укроп пен петрушканы саламыз. Екі ас қасық қант, паприка және де қара бұрыш мен 2 ас қасық тұзды салып, біркелкі болғанша араластырамыз. Одан соң 1 ас қасық 70% уксусты саламыз да тағы да араластырамыз. Одан соң біздің салатты жай отта жарты сағат бұқтырып қоямыз. Сосын парланған банкіге біздің салатты қоямыз да закрывалкамен жабамыз. Сонымен біздің өте дәмді, дәмі тіл үйіретін салатымыз дайын. Ас болсын.